Менің атым Қабыкеш Салиғұлын Артаев, орталық қалған администрациясының директоры болған, қазір пенсиядамын. Енді мына біздің Чунгода осы мына үгіт көтермен береді ғой. Бізде мен өлкеде қазақ тілінде радио бар, телевизор бар. Енді оның сыртында 1970 жылы мына Пекинде орталық қой енді. Сол жерде қазақ радиосын ашты. Енді сонда мен тұңғыш рет бардым, ол кезде орталық мектеп бітіріп барған. Сонымен сол жерде жас 16-17 жас кезінде бардым ғой. Содан сол жерде табаны көлектей 40 жыл істеп, сонымен осы 2013 жылы пенсияға шықтым. Енді 40 жылық өмір барысын енді біз экторлық қызмет істедік, аудармашылық қызмет істедім, оның кейін директор, редектор, осы сияқты жұмыстармен шұғылдандық. Оның кейін енді бұл барыста мемлекеттік 10 үздік директор жүргізушінің бірі болдым. Оның кейін енді профессорлық дәреже алдым. Оның кейін мемлекет тік бойынша екінші дәрежеде маман деген атағым бар. Бұл енді Қытайда жоғары дәреже ғой. Бізде енді қазақ радиосының досындай орталықтан құрылуының өзі, бұл енді біздің енді ұлттық радио, ұлттық үгітке біздің еліміздің өте мән беріп отырғандығын көрсетеді. Енді мәселен өзіміз енді айтсамыз, өзіміздің одақ кезінде Қазақстан деген сондай үлкен бір республика болып тұрған кезінде Москвадан ондай радио шама. Соған қарағанда салыстырғанда біздің Чунгодың біздің үгітке, аз ұлт радио тілге, аз ұлттар тіліне өте мән беретіндігін көрсетеді енді. Енді ол жерде біз алғашында жарым сағат радио бергенбіз, кейін бір сағатқа шықты, кейін екі сағатқа шықты радио уақыты. Қазір біз 18 сағат радио беріп отырмыз. Ол енді бір күндік тас, бір күндік деген сөз ғой. Сондықтан енді жалпы алғанда біздің елімізде ұлттық үгіт насихат қызметіне өте мән беретіндігін көрсетеді. Сол үшін енді бізде Қазақстан тәуелсіздік алғаннан кейін Қазақстанның Бейжіңде бас елшілігі құрылды. Сол кезде біз солармен байланыс жасап отырып, екі елдің достығы жөнінде бірқатар жұмыстар істедік. Мәселен енді алғаш құрылған кезде олардың енді біз алғас құрылғасы кеп, кейбір үгіт нәрселеріне, кейбір аударатын кітаптары болсын, анамына болсын, енді сол кезде өзіміз араласып, екі елдің достығы жөнінде көп нәрселер жұмыстар істедік. Оның кейін елбасы Назарбаев барғанда да ол кісінің сөйлеген әрекеттері бар, уағында таратып отырды енді, дәл уағында осы сияқты жұмыстар істеп жатыр. Әлі де бұдан кейін де мұндай жұмыстар істеле береді. Осындай Қазақстанға барып мен 2 жыл тұрдым, ана неменеде Газгуди немене болып стажер болып, екі елдің адам алмастыра емес, сонда 2 жыл тұрдым, Газгуди тұрдым. Енді ол кезде де біз Қазақстанның көптеген жерлеріне бардық, араладық, көрдік Қазақстанның енді алғаш егемендік алған кезі. Енді ол жөнінде де сол кезде мені газет журналында таныстырды, дауысы ғарышқа кеткен Қабыкеш деп. Енді үйтетіндегі мына 74-ші жылы бірлескен мемлекеттер ұйымының қызым оқу ағарту ұйымынан 4 адам келіп, сонда бір нәрсе оқытты. Сонда оқытқан дегенде ол кезде кішкенеміз 74-ші жылы, 76-ші жылы. Сонда сол жазып алып келіпті, мен қазақпын, қазақ тілінде сөйлеп тұрмын. Егер ғарышты осы тілді білетін адам болса, білетін тіршілік болса, жер шарымен байланыс жасасын деген. Соны оқып берген мен. Кейін әгі, естісем мен соны әгі, немене,
байқау маркалы немене ісімен енді дүниедегі 2000 неше тілді салып соны айтып бара жатыр дейді. Соны айтып бергем енді ол да бір енді ол кезде біз кішкенеміз, оның мағынасын білмейміз кейін өзіміз неме еткендей. Осы сияқты енді одан кейін мына ғасыр соғысы кез ғой, 20-шы ғасыр аяқтап 21-шы ғасырға аяқ басқан кезде біздің жүнгодағы 56 тілден мен ана сол 21-ші жылды қарсы алып, ғасырды 21-ші жылды қарсы алып қазақ тілінде мен сөйледім. Тарихи оқиға болған екен. Ол тарихи оқиға. Сол сияқты енді сондай немене болған. Сонымен жасымыз жетті осындай. Партияға шықтық. Бұдан кейін де енді Қазақстан көлемінде барып тұрамыз. Туыстар бар, барыс келіс жасап тұрамыз. Өте жақсы болды екен. Еліміздің ана немедегі орталықтағы қазақ тілі радиосы бұл мемлекеттік радио. Мемлекеттік радио болады. Енді мына Шинжаңда да өткөлік радио. Енді ол біздің енді олардан біраз кішкене. Сол құрған алғашқы адамдар әлі бар ма өзің? Бар енді, бірталайы қайтыс болып кетті. Үлкендер қайтыс болып кетті, бірталайлар бар әлі де көп. Құрғанда қанша адам болды деді? 12 адам болды. Қазір қанша адам? Азыр дегенің 35 адам болды. Біраз бар. 35 адам. Әзір істеп жатыр жақсы. Неше мемлекетте бұлай хабар тарап жатыр? Жақын жердегі көршілес елдердің бәрін тарай ма, жоқ әлі Қытай өзінде ғана ма? Біздікі негізінен ішкі осы мемлекеттің ішіне қарады, бірақ сыртқа өт міндетіміз бар. Сыртқа қарады өт міндетіміз бар. Шалқар радиосымен байланыс қалай? Шалқар радиосыменен мына біз төте байланыс орнатқанымыз жоқ әлі. Кейін байланыс орнату мүмкіндігі болуы мүмкін еді. Кейін барыс келсе, өйткені бізде мына бір жол, бір өңір бір жол деген саясат жүріп жатыр ғой енді. Сондықтан әлгі сыртта өткізіп мына тіпті де күшейтуі мүмкін.